Сәлеметсіндер ме, балалар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы 5 санына көбейту және бөлу кестесін құрастыру. Бүгінгі сабақта 5 санына көбейту және бөлу кестесін құрастыруды, есептер шығаруды үйренесіндер. Бірінші тапсырмаға назар аударамыз. Жауаптарды өсу ретімен орналастырсаң, әлияның күн тәртібімен танысасыңдар. 18 бен 9 сандарының бөліндісі 2-ге тең. 14 пен 2 сандарының бөліндісі 7-ге тең. 18 пен 3 сандарының бөліндісі 6-ға тең. 27 пен 9 сандарының бөліндісі 3-ге тең. 15 пен 3 сандарының бөліндісі 5-ге тең. 32 пен 8 сандарының бөліндісі 4-ге тең. 16 пен 2 сандарының бөліндісі 8-ге тең екен. Жарайсыңдар, балалар. Ендеше жауаптарды өсу ретімен орналастырайық. Әлияның күн тәртібімен танысайық. Әлия таңертең оянады. Беті қолын жуады. Одан кейін таңғы жаттығуын жасайды. Сосын таңғы асын ішеді. Үй тапсырмасын орындайды. Мектепте сабақта болады. Түнде ұйқыға жатады екен. Жарайсыңдар, балалар. Екінші тапсырмаға назар аударайық. Сырымның әрбір секіруінде 5 бірлік бар. 2-3 секіруінде неше бірлік бар? Сырымның бір секіруінде 5 бірлік бар болса, 2 секіруінде неше бірлік бар екен табу үшін 5-ті 2-ге көбейтеміз. Мәні 10-ға тең. Демек, сырымның 2 секіруінде 10 бірлік бар екен. Сырымның 3 секіруінде неше бірлік бар екен табу үшін 5-ті 3-ке көбейтеміз. Мәні 15-ке тең. Демек, сырымның 3 секіруінде 15 бірлік бар екен. Жарайсыңдар, балалар. Келесі тапсырмаға назар аударайық. 5 санына көбейту және бөлу кестесіндегі әр бағанды толықтырыңдар. Бірінші бағанға назар аударамыз. 5 пен 5 сандарының көбейтіндісінің мәні 25-ке тең. 5 пен 6 сандарының көбейтіндісі 30-ға тең, 5 пен 7 сандарының көбейтіндісі 35-ке тең, 5 пен 8 сандарының көбейтіндісі 40-ға тең, 5 пен 9 сандарының көбейтіндісі 45-ке тең. Келесі бағанға назар аударайық. Көбейткіштердің орнын ауыстырғаннан көбейтіндінің мәні өзгермейді. Демек, көбейтудің ауыстырымдылық қасиеті бойынша кестені жалғастырамыз. 6 мен 5 сандарының көбейтіндісінің мәні 30-ға тең. 7 мен 5 сандарының көбейтіндісі 35-ке тең. 8 мен 5 сандарының көбейтіндісі 40-ға тең. 9 мен 5 сандарының көбейтіндісінің мәні 45-ке тең. Келесі 3-ші бағанға назар аударамыз. Көбейту және бөлу амалдары өзара кері амалдар. Көбейтіндінің мәнін бірінші көбейткішке бөлетін болсақ, екінші көбейткіш шығады. Демек, 25 пен 5 сандарының бөліндісі 5-ке тең, 30 пен 5 сандарының бөліндісі 6-ға тең, 35 пен 5 сандарының бөліндісі 7-ге тең, 40 пен 5 сандарының бөліндісі 8-ге тең, 45 пен 5 сандарының бөліндісі 9-ға тең екен. Жарайсыңдар, балалар. Ендеше 4-ші бағанға назар аударайық. Бөлінгішті бөліндінің мәніне бөлсек, бөлгіш шығады. 30 пен 6 сандарының бөліндісі 5-ке тең. 35 пен 7 сандарының бөліндісі 5-ке тең. 40 пен 8 сандарының бөліндісі 5-ке тең. 45 пен 9 сандарының бөліндісі 5-ке тең. Жарайсыңдар, балалар. 3-ші тапсырмаға назар аударайық. Есептерді шығарыңдар. А нұсқасы. Сырым таңертеңгілік жаттығудың 6 түрінің әрбірін 5 реттен жасады. Сырым барлығы неше жаттығу жасады? Сырымның неше жаттығу жасаған табу үшін 6-ны 5-ке көбейтеміз. Есептің шешуі. 6 мен 5 сандарының көбейтіндісінің мәні 30-ға тең. Есептің жауабы. Сырым барлығы 30 жаттығу жасады. Жарайсыңдар, балалар. Ән нұсқасына назар аударайық. Сырым аяққа арналған жаттығудың 5 тәсілін 15 рет орындады. Әр тәсілді неше рет орындады? Әр тәсілді неше рет орындаған табу үшін
бөлу амалын қолданамыз. Есептің шешуі 15 пен 5 сандарының бөліндісі 3-ке тең. Есептің жауабы әр тәсілді 3 рет орындады. Жарайсындар, 4-ші тапсырмаға назар аударайық. Өрнектерді пайдаланып, теңдіктер мен теңсіздіктер құрастырыңдар. Алдымен өрнектердің мәнін тауып алайық. 5 пен 1 сандарының көбейтіндісі 5-ке тең. 25 пен 5 сандарының бөліндісі 5-ке тең. 5 пен 3 сандарының көбейтіндісі 15-ке тең. 5 пен 9 сандарының көбейтіндісінің мәні 45-ке тең. 45 пен 9 сандарының бөліндісі 5-ке тең. 5 пен 4 сандарының көбейтіндісі 20-ға тең. 15 пен 5 сандарының бөліндісі 3-ке тең. 45 пен 5 сандарының бөліндісі 9-ға тең. 24 пен 4 сандарының бөліндісі 6-ға тең. 24 пен 6 сандарының бөліндісі 4-ке тең. 12 мен 6 сандарының бөліндісі 2-ге тең. 20 мен 4 сандарының бөліндісі 5-ке тең. 18 пен 3 сандарының бөліндісі 6-ға тең екен. Жарайсыңдар балалар. Ендеше осы өрнектерді пайдаланып, теңдіктер мен теңсіздіктер құрастырамыз. 5 пен 1 сандарының көбейтіндісі 5-ке тең. 25 пен 5 сандарының бөлінісі 5-ке тең. Демек, 5 пен 5 сандары өзара тең. 24 пен 4 сандарының бөлінісі 6-ға тең. 18 пен 3 сандарының бөлінісі 6-ға тең. 24 пен 4 сандарының бөлінісі 18 пен 3 сандарының бөлінісіне тең. 5 пен 3 сандарының көбейтіндісі 15-ке тең. 45 пен 9 сандарының бөліндісі 5-ке тең. 5 пен 3 сандарының көбейтіндісі 45 пен 9 сандарының бөліндісінен артық. 15 пен 5 сандарының бөліндісі 3-ке тең. 24 пен 6 сандарының бөліндісі 4-ке тең. Демек, 15 пен 5 сандарының бөліндісі 24 пен 6 сандарының бөлінісінен кем. 45 пен 5 сандарының бөліндісі 9-ға тең. 20 мен 4 сандарының бөліндісі 5-ке тең. 45 пен 5 сандарының бөліндісі 20 мен 4 сандарының бөлінісінен артық. 5 пен 4 сандарының көбейтіндісі 20-ға тең. 5 пен 9 сандарының көбейтіндісі 45-ке тең. 5 пен 4 сандарының көбейтіндісі 5 пен 9 сандарының көбейтіндісінен кем. Жарайсыңдар балалар. Келесі тапсырмаға назар аударайық. Суретке қараңдар, гантельдің массасын анықтаңдар. Таразының сол жақ табағында бір гантель және 2 килограммды кіртасы бар. Таразының оң жақ табағында 3 килограммнан 4 кіртасы бар екен. Таразының 2 табағының массасы да тең. Ендеше гантельдің массасын қалай табамыз? Ол үшін 3 килограммды 4 санына көбейтеміз. Мәні 12-ге тең болады. Ендеше 12 килограммнан 2 килограммды азайтамыз. Сонда 10 килограмм болады. Демек, гантельдің массасы 10 килограммға тең. Жарайсыңдар балалар, келесі тапсырманы орындайық. Таразының сол жақ табағында 2 гантель бар. Таразының оң жақ табағында 3 килограммнан 4 кіртасы бар екен. Таразының 2 табағының массасы да бірдей. 3 килограммды 4 санына көбейтеміз. Мәні 12 килограмм болады. 12 килограммды 2 санына бөлеміз. Мәні 6 килограммға тең. Демек, бір гантельдің массасы 6 килограммға тең. Жарайсыңдар балалар, бүгінгі сабақты қорытындылайық. 5 санына көбейту және бөлу кестесін құрастыруды, есептер шығаруды үйрендіңдер. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар!
Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы судың қаупі және өрттің қаупі. Бүгінгі сабақта мәтінді түсініп және мәнерлеп оқисыңдар. Қарапайым және нақтылау сұрақтарын қойып, оның жауабын шығармадан табуды үйренесіңдер. Нақыл сөздердің мағынасын түсіндіресіңдер және оқудың түрлерін қолданасыңдар. Балалар, берілген нақыл сөздерді менімен бірге түсініп оқыңдар. Сулы жер, нулы жер. Су – тіршілік көзі. Судың да сұрау бар. Балалар, нақыл сөздердің мағынасын сендер қалай түсінесіңдер? Түсіндіріп көріңдер. Дұрыс айтасыңдар. Су бар жерде, ну бар екен. Сусыз тіршілік болмайды. Суды үнемдеп жұмсауымыз керек екен. Жарайсыңдар, балалар. Олай болса, бүгінгі сабақта біз Қабдыкәрім Ыдырысовтың «Қап-қап қармағым» өлеңімен танысамыз. Өлеңді оқымас бұрын, берілген сызбаны пайдаланып, өлеңнің авторымен танысайық. Қабдыкәрім Ыдырысов Павлодар облысында туған, ақын, аудармашы екен. Ендеше өлеңді менімен бірге мәнерлеп оқыңдар. Жағасында өзеннің көп отырып төземін, отырамын тосамын балық келер кезеңін. Қап-қап қармақ қаба ғой, балық іздеп таба ғой, балық іздеп таппасаң су түбінде қала ғой. Судың түбін мекендеп, жүр ғой бәрі секеңдеп, мен тосамын жағаға жүзіп келер мекендеп. Қап-қап қайран қармағым, неге мұнша алдадың, кешке дейін отырып, бірде балық алмадым. Балалар, өлең сендерге ұнаған болар. Олай болса, берілген сөйлемдерді дауыс ырғағын дұрыс қойып, дауыстап оқып көріңдер. Қап-қап қармақ қаба ғой. Қап-қап қайран қармағым. Балалар, бұл сөйлемдердің мағынасын қалай түсінесіңдер? Дұрыс айтасыңдар. Бірінші сөйлемде бала қармақтың қабуын, яғни балық ұстауын өтініп тұр екен, ал екінші сөйлемде қармаққа деген өкінішін білдіріп тұр. Өйткені қармағына балық ілінбеді. Жарайсыңдар, балалар. Ендеше берілген суретке назар аударыңдар. Сендер балаға қандай тілек айтар едіңдер? Суда сақ болу ережелерін құрастырып көріңдер. Суға түсу кезіндегі сақтық ережелері. Суға құлап кету қаупі бар жерлерде тұруға, ойнауға болмайды екен. Балалар әрдайым үлкендердің қарауында болу керек екен. Таныс емес орындарда суға түспеу керек. Жүз алмасаң, суға беліңнен жоғары түспе. Балалар, суға түсу кезіндегі сақтық ережелерін үнемі естеріңде сақтап жүріңдер. Олай болса, ребустың шешуін тауып көріңдер. Дұрыс айтасыңдар, ребустың шешуі табиғат апаты. Олай болса, балалар, табиғат апаты дегенді қалай түсінесіңдер? Оған нелер жатады? Ойланып көріңдер. Ендеше жауабын бірге білейік. Табиғат апаты дегеніміз алапат табиғи құбылыс екен. Оларға жер сілкінісі, құрғақшылық, табиғи өрт, қар көшкіні және сең жүруі жатады екен. Ендеше, балалар, бүгінгі сабақта орыс жазушысы Лев Толстойдың мәтінімен танысамыз. Әңгімеде табиғат апатының бірі өрт туралы сөз болады. Мұқият тыңдаңдар. Өрттен құтқарушы иттер. Өрт болғанда жас балалардың үйде қалып қоюы жиі кездеседі. Өйткені олар қорққаннан тығылып қалады да үнсіз жатады. Ал түтін оларды анықтап көруге мүмкіндік бермейді. Сондықтан осындай жағдайларда пайдалану үшін Лондонда иттерді үйрете бастаған. Ондай иттер өрт сөндірушілермен үнемі бірге болады. Үйден өрт шыға қалғанда өрт сөндірушілер итті балаларды алып шығуға жұмсайды. Осындай бір ит Лондонда 12 баланы өлімнен аман сақтап қалған. Оның аты Боб екен.
бірде үй өртенді. Өрт сөндірушілер әлгі үйге келгенде алдарынан бір әйел жүгіріп шықты. Ол жылап тұрып, үйде 2 жасар қызының қалып қойғанын айтты. Өрт сөндірушілер Бобты жұмсады. Боб баспалдақ арқылы жүгіріп барып, түтіннің арасына еніп, көрінбей кетті. 5 минуттан соң ол көйлегінен түстеп, қызды көтеріп, үйден жүгіріп шықты. Ана қызының тірі екенін көргенде қуанғаннан көз жасын төгіп, құшақтай алды. Өрт сөндірушілер итті сылап сипап, жарақаттанған жері жоқ пекен деп қарай бастады. Бірақ Боб қайтадан үйге қарай ұмтыла берді. Өрт сөндірушілер үйде тағы бір тірі жан болуы мүмкін деп ойлады да, оны жіберді. Ит үйге жүгіріп кірді де, аздан соң тістеп алған бір нәрсені көтеріп қайта шықты. Жұрт оның алып шыққан затын анықтап көргенде, бәрі де күлді. Оның алып шыққаны үлкен қуыршақ екен. Балалар, мәтінде не туралы сөз болды? Дұрыс айтасыңдар, мәтінде өрт туралы сөз болды. Олай болса, сендер қалай ойлайсыңдар? Өрт қандай себептерден шығуы мүмкін? Ойланып көріңдер. Дұрыс айтасыңдар, балалар, өрт әр түрлі себептерден шығады екен. Өрттің себептері балалардың сіріңкемен ойнауы, әр түрлі электр құрылғыларының зақымдануы, және газда тұрған тағамдардың қараусыз қалуы, тағы басқа себептері көп екен. Олай болса, кестені пайдаланып, өртті болдырмау шараларын құрастырып көрейік. Өртті болдырмау шаралары. Үйден шығарда электр тогын, газды сөндіру керек екен. Үйде жалғыз қалғанда сіріңкені ұстамау керек. Үлкендердің рұқсатынсыз электр құралдарын қоспау керек екен. Өрттен сақтану шаралары. Өрт сөндірушілерді шақыру керек. Телефон нөмірі 101. Суланған матамен демалу керек екен. Және еденге жақын еңкейіп, немесе еңбектеп жүру керек екен. Балалар, өрт болғанда қолданатын қауіпсіздік ережелерін жаттап алыңдар. Олай болса, өртпен ойнама балақай әніне кезек берейік. Бейне материалға назар аударыңдар. Өрт кезіндегі өзін-өзі ұстау ережелері. Ыстық электр құралдарына су шашуға болмайды. Терезен ашпа. Өрт кезінде тығылуға болмайды. Үйден шығып қабырғаны бойлап жүру керек, және түтінді жұтпас үшін мұрынды дәкемен жап. Өрт кезінде көршілерден көмек сұра, және өрт сөндірушілерге хабар беруді өтін. Көтерме сатыларды пайдаланба. Балалар, сонымен бүгінгі сабақтан түсінгеніміз, өрт пен су тілсіз жау екен. Демек, бұл апаттар айтып келмейді екен. Ол үшін әрдайым сақтық ережелерін естеріңде сақтап, үлкендердің тілін алып жүріңдер. Сендерге бүгінгі сабағымыз ұнады деген ойдамын. Олай болса, сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта мәтінді мәнерлеп оқыдыңдар. Сұрақтарға жауап беріп, нақыл сөздердің мағынасын түсіндіңдер. Өрт пен судың қаупін және олардан сақтану шараларын білдіңдер. Осымен сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңдар. Үшінші сынып оқушылары Балапан арнасы арқылы дүйсенбі жұма аралығында кестеде көрсетілген уақытқа сәйкес телесабақ оқиды. Балалар күнделікті сабақ кестесіне сай қазақ тілі, математика, жаратылыстану, дүниетану, әдебиеттік оқу, цифрлық сауаттылық, ағылшын тілі және орыс тілі пәндері бойынша білім алады. Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы екі таңбалы санды бір таңбалы санға жазбаша көбейту. Бүгінгі сабақта жазбаша көбейтудің алгоритмін қолданасыңдар. Олай болса, алғашқы тапсырмаға назар аударыңдар.
есептеуді баған түрінде орындаңдар. Алдымен 31 мен 2-нің көбейтіндісін табайық. 31 мен 2-ні баған түрінде көбейтеміз. Алдымен бірліктерді көбейтуден бастаймыз. 2 бірлікке 1 бірлікті көбейтсек, 2 бірлік шығады. 2 бірлікті бірліктердің астына жазамыз. Енді 2 бірлікті 3 ондыққа көбейтеміз. Нәтижеміз 6 ондыққа тең. 6-ны ондықтардың астына жазамыз. Демек, 31 мен 2-нің көбейтіндісі 62-ге тенеген. Балалар, келесі өрнекте 21 мен 4-тің көбейтіндісін табу қажет. 21 мен 4-тің көбейтіндісін табу үшін алдымен 4-ті 1-ге көбейтеміз. Нәтижеміз 4 бірлікке тең. Демек, 4-ті бірліктердің астына жазамыз. Енді 4 бірлікті 2 ондыққа көбейтеміз. Нәтижеміз 8 ондыққа тең. 8-ді ондықтардың астына жазамыз. 21 мен 4-тің көбейтіндісі 84-ке тең екен. Балалар, 13 пен 3-тің көбейтіндісі нешеге тең? Бұл сұраққа жауап беру үшін 13 пен 3-ті баған түрінде көбейтейік. Алдымен 3 пен 3-ті көбейтеміз. Нәтижеміз 9-ға тең. 9-ды бірліктердің астына жазамыз. Енді 3 пен 1 ондықты көбейтеміз. Нәтижеміз 3 ондыққа тең. Демек, 3-ті ондықтардың астына жазамыз. 13 пен 3-тің көбейтіндісі 39-ға тең. Балалар, сендерде 2 таңбалы санды 1 таңбалы санға жазбаша дұрыс көбейттіңдер деп ойлаймын. Балалар, 3-ші тапсырмаға назар аударыңдар. Амалдардың орындалу тәртібін анықтаңдар, баған түрінде есептеңдер. Балалар, 425 пен 403-тің айырмасының 4-ке көбейтіндісін 1000-нан азайтамыз. Балалар, алдымен қай амал орындалады? Дұрыс айтасыңдар. Алдымен жақшаның ішіндегі амал орындалады. Одан соң көбейту амал орындалады. Соңында азайту амал орындалады. Енді бұл амалдарды ретімен орындайық. Алдымен 425 пен 403-тің айырмасын табамыз. Айырманың мәні 22-ге тең. Енді 22-ні 4-ке көбейтеміз. 22 мен 4-тің көбейтіндісін жазбаша түрде есептейік. Алдымен 4 бірлікті 2 бірлікке көбейтеміз. Нәтижеміз 8 бірлікке тең. Демек, 8-ді бірліктердің астына жазамыз. Енді 4 бірлікті 2 ондыққа көбейтеміз. Нәтижеміз 8 ондыққа тең. Демек, 8-ді ондықтардың астына жазамыз. 22 мен 4-тің көбейтіндісі 88-ге тең екен. Енді 1000-нан 88-ді азайтамыз. Айырманың мәні 912-ге тең. Демек, бұл өрнектің мәні 912-ге тең екен. Енді келесі өрнекке назар аударыңдар. 399 мен 366-ның айырмасының 3-ке көбейтіндісін 298-ге қосамыз. Балалар, алдымен қай амал орындалады? Жарайсыңдар, алдымен жақшаның ішіндегі амал орындалады. Одан соң көбейту амал орындалады. Соңында қосу амалы орындалады. Енді осы амалдарды ретімен орындайық. Алдымен 399 мен 366-ның айырмасын табамыз. Айырманың мәні 33-ке тең. Енді 33 пен 3-тің көбейтіндісін табайық. 33 пен 3-тің көбейтіндісін баған түрінде есептейік. Алдымен 3 бірлікті 3 бірлікке көбейтеміз. Нәтижеміз 9 бірлікке тең. Енді 3 бірлікті 3 ондыққа көбейтеміз. Нәтижеміз 9 ондыққа тең. Демек, 33 пен 3-тің көбейтіндісі 99-ға тең. Енді
99 бен 298-дің қосындысын табамыз. Балалар, 99-ға 298-ді қоссақ, нәтижеміз неше шығады? Дұрыс айтасыңдар, қосындының мәні 397-ге тең. Демек, бұл өрнектің мәні 397-ге тең екен. Балалар, сендер де амалдарды ретімен орындадыңдар деп ойлаймын. Кестені толтыр. Балалар, бізге азайғыш пен азайтқыш белгілі. Айырманың мәнін табу қажет. Бірінші бағанға назар аударыңдар. Азайғыш 1000-ға тең, азайтқыш 400 бен 2-нің көбейтіндісіне тең. Алдымен азайтқыштың мәнін есептеп алайық. 400 бен 2-нің көбейтіндісі 800-ге тең. Енді 1000-нан 800-ді азайтамыз. Айырманың мәні 200-ге тең екен. Екінші бағанда азайғыш 450 болса, азайтқыш 32 мен 2-нің көбейтіндісіне тең. 32 мен 2-нің көбейтіндісі 64-ке тең. 450 мен 64-тің айырмасы нешеге тең? Дұрыс айтасыңдар. 450 мен 64-тің айырмасы 386-ға тең. Келесі бағанда азайғыш 300 бен 2-нің көбейтіндісі болса, азайтқыш 24 бен 2-нің көбейтіндісіне тең екен. Алдымен азайғыштың мәнін есептеп алайық. Ол үшін 300-ді 2-ге көбейтеміз. Көбейтіндінің мәні 600-ге тең. Демек, азайғыш 600-ге тең, ал азайтқыш 24 бен 2-нің көбейтіндісіне тең. 24 бен 2-нің көбейтіндісі 48-ге тең. 600 бен 48-дің айырмасы 552-ге тең. Балалар, кестені дұрыс толтырдыңдар деп ойлаймын. Келесі тапсырмаға көшейік. Теңдіктер тура болатындай барлық сандардың арасына амалдар таңбасын қойыңдар. Жақша қоюға да болады. Балалар, 1, 2, 3 сандарының арасына қандай амалдар таңбасын қойғанда нәтижеміз 5-ке тең болады. Дұрыс айтасыңдар. Алдымен 1 мен 2-нің көбейтіндісін 3-ке қосамыз. Нәтижеміз 5-ке тең. Келесі сандарға назар аударыңдар. Балалар, нәтижеміз 5 шығу үшін 1, 2, 3, 4 сандарының арасына қандай амалдар таңбасын қою қажет? Нәтижеміз 5 шығу үшін алдымен 1 мен 2-ні қосамыз. Одан соң қосындыны 3-ке бөлеміз. Шыққан нәтижені 4-ке қоссақ, нәтижеміз 5 шығады. Өрнектің дұрыстығын тексерейік. 1 мен 2-нің қосындысы 3-ке тең. Ал 3-ті 3-ке бөлсек, бөлінденің мәні 1-ге тең болады. Ал 1 мен 4-тің қосындысы 5-ке тең. Демек, теңдік дұрыс орындалды. Сонымен балалар, бүгінгі сабақта жазбаша көбейтудің алгоритмін қолдандыңдар. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар. Сәлеметсіңдер ме оқушылар, сабағымыздың тақырыбы ат, ерғанаты, атқа міну өнер. Бүгінгі сабақта мәтінді түсініп оқып, қажетті ақпаратты табасыңдар. Шығарманы бөліктерге бөліп, тақырып қоясыңдар, сонымен қатар балдар. Сюжеттің дамуындағы өзгерістерді анықтайсыңдар. Балдар,
сабағымыздың басында мақал-мәтелдерді жалғастырайық. Арыстан аң патшасы. Жарайсыңдар, балалар. Жылқы мал патшасы. Жақсыда мін жоқ, тамаша. Жүйрікте сын жоқ екен. Балалар, жылқы ат қазақ халқы үшін өте қасиетті жануар. Жылқыны қолға үйрете бастау көшпелі шаруашылық пен өркениет дамуының негізін қалады. Ол ет және қымыз өндіру, салт міну, арбаға нишанаға жегу, әскери және спорттық бағыттарда өсіріледі. Балалар, келесі тапсырмаға назар аударайық. Өлеңді оқып, сюжет дамуындағы бала бойындағы өзгерістерді анықтаңдар. Атқа міндім. Шу жануар, бұл менің алғаш атқа мінгенім. Желдірмек боп атымды, қысып қалдым тақымды, атым желіп жөнелді, қайтсем екен мен енді. Батылдық жоқ жаңағы, зәрем ұшып барады, қыза түсті құрғырат, құлақ кетті шыңылдап. Ат жалына жапсып, қолым қалды қарсып, тізгін жоқ сол қолдағы, қамшым жоқ оң қолдағы. Құламасам болғаны, жыламасам болғаны, дөңкілдетіп даланы атым шауып барады. Күшімді сабақырғы, қыса түстім, тақымды. Жер шетіне жеттім бе, мен ештеңе білмеймін. Жоқ, енді атқа мінбеймін. Ақыры атым тоқтады, қарсыдан жел соқпады. Қорқыныштың басылды, біттен құлақ ашылды. Сол манағы қалпында киіз үй тұр артымда. Атам да тұр орнында, құстай ұшқан сияқтем, ұзамаппын бірақ мен. Қорыққанымды жаңағы жұрт білмесе жарады. Қастек баянбай. Ал балалар, өлеңді оқып болдық, енді тапсырмаға кірсейік. Қалай ойлайсыңдар балалар? Өлең барысында, кейіпкер бойында қандай өзгерістер орын алды? Қанеке ойланайықшы. Жарайсыңдар балалар, енді менің жауаптарыммен салыстырыңдар. Назар аударайық. Ат бірден шаба жөнелгенде алғаш рет атқа мінген баланың зәресі ұшады. Келесіне назар аударайық. Құлап қалмасам, жылап қалмасам екен деген бала ақырғы күшін салып, тақымын қысқанда ат шабуын доғарады екен. Ал үшінші өзгеріс мынадай. Ат тоқтағанда баланың қорқынышы басылып, қорқақтығы үшін қатты ыңғайсызданады. Жарайсыңдар балалар, ендігі кезекте өлеңде кездескен бейтаныс сөздердің мәнін ашайық. Тақым – тізенің астыңғы ішкі жағы. Ал зәресі ұшу қорқу деген мағынада қолданып тұр. Ал балалар, өлең авторына тоқталайық. Қастек баянбай – балалар жазушысы, ақын. 1936 жылы Алматы облысы, Алакөл ауданы, Талдыбұлақ ауылында туған. Балаларға базарлық, тәтті сабақ, асар және тағы басқа өлең жинақтарының авторы. Е, балалар, жылқы малының қазақ халқы үшін тигізер пайдасы өте зор. Ішсең сусын, жесең ет, кисең киім, мінсең көлік. Ғалымдардың пікірі бойынша сал ауруын емдеу барысында жылқының тигізер пайдасы өте зор екен. 82 жыл өмір сүрген австриялық жазушы Алан Маршалдың өмірі ерлік пен жігерге толы. 6 жасынан бастап сал ауруына шалдығып, мүгедек болып қалған. Бірақ соған қарамастан, өзін сау адамдардан кем санамаған. Ол тәуекел ете жүріп, жүзуді атқа мінуді үйренді. Алан Маршал өзінің балалық шақ туралы «Мен шалшықтан секіріп, аттай аламын» деп аталатын кітап жазды. Ал ендеше балалар, Алан Маршал туралы мәтінді бірге оқиық. Мен де атқа міне аламын.
Осы жылдар ішінде тұңғыш рет әкем атқа салып міну маған қол емес екен айтты. Ол қолын иығыма салып, өзін жақсы түсініп алсын дегендей, сөзіне зор маңыз бере аса салмақтап сөйледі. Салт атпен жүргенде, ат бүйірін аяқтарыңмен қысып отыруым керек. Желіске салғанда дененің салмағын үзеңгіге көшіресің. Аяқтары сау жігітте бұл қиын емес. Бірақ сен аяқтарыңмен ат бүйірін қыса алмайсың, алым. Бұл аяқтарың атқа салт мінуге жарамайды. Олай болса, бұл ойдан арыл. Мен сенің атқа мініп жүргеніңді қалаймын, анаң да, бірақ тағдырға не шара. Мен оны үнсіз тыңдадым, бірақ шындық екеніне сене алмадым. Оның өз сөзіне өзі сеніп тұрғанына таң қалдым. Ал балалар, мәтінді оқып болсақ, мәтіннің бірінші бөлігіне қандай атау қояр едіңдер? Және де мына бір сұраққа жауап беріп көрейік. Аланның өмірінде қандай қиындық болды? Қалай ойлайсыңдар? Жарайсыңдар балалар. Аланның аяғы ауырғандықтан атқа мінуі мүмкін болмады. Ал бөлімнің атауы Аланның қиындықтары деп аталса, әптен дұрыс болады. Әрмен қарай жалғастырамыз. Ол алғаш рет қателесті. Мен салт атқа мінуді үйренуге тас бекіндім. Мектептегі балалардың бірінде жұлдызша дейтін ат бар. Оның иесі арық келген Боб Карлтон. Күн сайын үлкен үзіліс кезінде ол мектептен жарты шақырымдай жердегі жол бойындағы суатқа жұлдызшаны суарға апаратын. Бұл міндетті, ол ауырсынатын. Өйткені соның кесірінен мектеп ауласындағы ойындарға қатыса алмай қалатын. Бірде мен Бобқа өзінің орнына жұлдызшаға мініп суатқа барып тұруды ұсындым. Ол бірден келісті. Күнде мен жұлдызшаға мініп суатқа барып жүрдім. Оны өзім жүгендеп ерттеймін. Сосын Бобқа жетелеп апаратын. Ол менің атқа мінуіме көмектесіп, балдақтарымды мектеп қабырғасына сүйеп қоятын. Бірер апта өткенде ер үстінде отыруға төселіп қалдым. Құлап қалмасам екен деп ойлай бермейтін болған. Еркінірек отырамын. Енді мен жұлдызшаны жүргізіп үйрендім. Қолымның қимылымен оны оңға я солға бағыттай алатын болдым. Бұрылғанда онымен бірге еңкейіп, ол қайта тіктеліп, тура жүргенде артқа шалқаямын. Бір күні үлкен үзіліс кезінде жұлдызшаға мініп үйге бет алдым. Қақпаға таянғанымда әкем есік алдында тұр екен. Мені көрген жоқ. Атты іркіп, әкеме қарап әрі бері тұрдым. Ал балалар, екінші бөлімді оқып болсақ, ол бөлімді қалай шатауға болады? Қанеке ойланайықшы. Және де мына бір сұраққа жауап берейік. Ол алдына қандай мақсат қойды? Қалай ойлайсыңдар балалар? Жарайсыңдар? Алын салт атқа мініп үйренуге тас бекінген екен. Ал бөлімнің атауы Алынның мақсаты деп аталса дұрыс болады. Балалар, сабағымызды қорытындылайық. Мәтінді түсініп оқып, қажетті ақпаратты таптыңдар. Шығарманы бөліктерге бөліп, тақырып қойдыңдар, сюжеттің дамуындағы өзгерістерді анықтадыңдар. Сабағымыз аяқталды, сау болыңдар. Здравствуйте, дорогие ребята! Я рада вас приветствовать на очередном уроке русского языка. Тема нашего урока – читатель. Кто он? Сегодня на уроке вы научитесь определять, понимать и описывать события, героев из прослушанного или прочитанного текста. Поделитесь оценочными суждениями о прочитанном материале, используя выражение «я предполагаю», «мне кажется». Будете использовать в письменной речи предлоги. Как называют человека, который любит читать, ребята?
читатель. А как вы думаете, от какого слова образовано читатель? Верно, это слово образовано от слова читать. Как вы уже, наверное, все догадались, мы с вами будем говорить именно о том, кто такой читатель. Давайте прочитаем стихотворение Сергея Михалкова. «Я к вам обращаюсь, товарищи, дети, полезнее книги нет вещи на свете. Пусть книги друзьями заходят в дома. Читайте всю жизнь, набирайтесь ума». А сейчас, ребята, я предлагаю вам ответить на вопросы. Кому обращается Сергей Михалков? Выберите правильный вариант ответа. Проверьте себя. Конечно же, он обращается к детям. Следующий вопрос. Какая вещь, по мнению поэта, самая полезная на свете? Это чтение. Следующие вопросы. Как можно понять смысл фразы «набирайтесь ума»? Выберите один из вариантов ответа. Становитесь серьезнее, умнее, конечно же. И к чему призывает автор, как вы думаете? Выберите правильный вариант ответа. Автор нас призывает к тому, что все мы должны читать всю жизнь, набираться ума. Молодцы, ребята! Я думаю, вы все справились с этими вопросами. А сейчас, ребята, ответьте мне на вопрос, кто такой читатель? Но в своих ответах вы должны использовать выражение «я предполагаю», «мне кажется». Подумайте. Посмотрите, какие предложения получились у меня. Я предполагаю, что читатель – это тот, кто много читает. Или же вот такое предложение. Мне кажется, что читатель умеет быстро читать. А у вас, ребята, какие предположения? Я думаю, они тоже очень интересные. А сейчас, ребята, прежде чем мы с вами перейдем к чтению текста, я предлагаю провести небольшую словарную работу. Выразительно – это значит «манерлі», «бегло» – «жигыртып», «вдумчиво» – «ойланып», «зиін» – «салып». Ну что ж, давайте прочитаем текст. Однажды Диана и Егор поспорили. Читатель – это тот, кто выразительно читает, бегло и правильно произносит слова, сказала Диана. «Нет», – возразил Егор, – «читатель – это тот, кто читает вдумчиво, понимает, что читает, может из чтения получить новые знания». Скажите, ребята, вы узнали что-то новое о читателях? С кем из ребят вы согласны? Хорошо, тогда я предлагаю вам следующую работу. Нам нужно составить кластер, который так и называется «читатель». Посмотрите, в этом кластере вам нужно использовать данные слова и выражения, которые отвечают на вопросы, что он получает, то есть читатель. Какой он и как он читает? Не торопитесь, будьте внимательны. Давайте проверим, ребята, каким должен был получиться кластер. Читатель, какой он? Внимательный, заинтересованный. Как он читает? Выразительно, правильно и вдумчиво. А что он получает при чтении? Он получает новую информацию, знания, учится думать, переживать, а также он ценит искусство слова. Молодцы! Я думаю, многие из вас справились с этим заданием.
Ну что ж, я думаю, многие теперь из вас согласны с мнением Егора. А сейчас следующее задание. Я предлагаю вам сыграть в игру «Верно-неверно». Нам нужно прочитать внимательно выражения, а затем выбрать, какие из них верные, а какие неверные. Будьте внимательны. Давайте проверим, ребята. Книга «Самый лучший друг» – это знают все вокруг. Конечно же, данное выражение верное. Если нравится картинка, рви ее из серединки. Нет, это выражение неверное. С горки прокатись на книжке, вырви листик для братишки. Правильно ли так поступать? Конечно же, нет. Книгу можно прочитать, руками грязными листать. А с этим выражением вы согласны? Нет, правильно. Книгу бережно держи, в нее закладку положи. А это вот как раз-таки верное выражение. Ручку в руку ты возьми, на страницах напиши. И это выражение неверное. Я думаю, вы все правильно выполнили это задание, ребята. А следующее задание. Вам нужно из всех этих выражений выписать слова с предлогами. Давайте проверим. Из серединки, в нее, с горки, на книжке, для братишки, в руку, на страницах. Посмотрите, сколько слов с предлогами были в этих выражениях. А предлоги, ребята, на письме принято выделять четырехугольником. Запомните это. Мы с вами за все это время, пока изучаем русский язык, прочитали много замечательных книг, историй, рассказов, сказок. Сейчас я вам предлагаю проверить, какие вы читатели – внимательные или невнимательные. Угадайте героя этих произведений. Этот герой пытался стать поэтом, музыкантом, но у него ничего не получалось. То рифма не та, то музыкальный инструмент не тот. Кто это, ребята? А это Незнайка из книги Николая Носова «Приключения Незнайки и его друзей». Следующее задание. Героиня этой сказки лишилась половины своего хвостика, помогая людям. Она уничтожила Айдахара, который очень хотел помолодеть. Кто это, ребята? Конечно же, это Ласточка из произведения «Почему у ласточки хвост рожками». Следующие герои. Герои этой сказки хотели жить все вместе, в одном доме, но у них не получилось, потому что кое-кто был слишком большой и тяжелый. Кто это, ребята? А это герои сказки «Теремок». Я думаю, вы все догадались об этом. Молодцы! Сегодня на уроке вы узнали о том, каким должен быть читатель. Высказывали оценочные суждения о прочитанном материале, используя выражение «я предполагаю», «мне кажется». Выписывали слова с предлогами. Вспомнили прочитанные сказки. А наш урок подошел к концу. До новых встреч! Төртінші сынып оқушылары Балапан арнасы арқылы дүйсенбі жұма аралығында кестеде көрсетілген уақытқа сәйкес телесабақ оқиды. Балалар күнделікті сабақ кестесіне сай қазақ тілі, математика, жаратылыстану, дүниетану, әдебиеттік оқу, цифрлық сауаттылық, ағылшын тілі және орыс тілі пәндері бойынша білім алады.
Hello, dear children. I hope you are doing well. Today's lesson is Healthy World. Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгінгі кезекті сабағымыздың тақырыбы салауатты әлем. In today's lesson, we are going to read an interesting fact, then play a game, and finally we will do some tasks. Балалар, бүгінгі сабақта ерекше ақпарат аламыз. Кейін ойын ойнаймыз, сондай-ақ бірнеше жаттығымен сабағымызды бекітеміз. Dear children, look at this picture, please. What can you see? Yes, you're right. It's a watermelon. Did you know that watermelons are 90% of water and also they are healthy for 100%? Keep going then. Look at this picture, please. And there are some questions. Try to answer. The first question, where are the children? Yes, you're right. They are in the canteen. So, the second question, can you name any of the food? What can you see? Juice, apples. Right. Number three, is the food healthy? Yes, it is. And the final question is, what do you usually eat at school? Your own answer. I eat. Thank you for your answers. Dear children, look at the sentences, please, and try to complete with get, eat, drink. Take your time. Well, number one has been done for you. Sleep is picture A. Number two, get active every day. Picture C. Number three, eat more fruit and vegetables. It's picture D. And final sentence is drink a lot of water. This is picture B. Were you right? How many correct answers have you got? Good job. Dear children, look at this poster, please. Try to complete the sentences. Take your time. Dear children, are you ready? Let's compare your answers. The first one, eat more fruit and vegetables. Number two, get active every day. Number three, drink a lot of water. And fourth one, sleep for 10 hours. Were you right? Amazing. Dear children, try to read these sentences and try to choose. There are two extras. Are you ready? Let's see. Gives your body what it needs to work properly. Right. Gives you more energy. And finally, stops getting you sick. That's it.
Look at this picture. What is it? You're right. It's a melon. One more point. How about this picture? Is it difficult? Let me help you. Lettuce. How about this picture? You're right. It's a cucumber. Next one. Very easy. An orange. How about this picture? Let's see. It's a peach. Now, what is it? You're right. Cherry. What is it? You're right. It's a pear. Dear children, tell me please, how many correct points and answers have you got? Good job. Dear children, look at these pictures, please, and try to circle the healthy meal. Dear children, are you ready? Let's see. Watermelon, milk, lettuce, fish, rice. Right? Good job. Dear children, look at these pictures, please. Try to write healthy or unhealthy. Балалар, мына суреттерге қарап, тағамның пайдалы немесе зиян екенін жазыңыздар. Ready? Let's see. Cannot, healthy. Arman, unhealthy. Kairat, healthy food. And finally, Solye, healthy food. Dear children, there is a poem. Let's read together. Follow me. My lunchbox. I look in my lunchbox to see sandwiches there. An apple, an orange, or maybe a pear. Sometimes it's pasta, a wrap, or a roll. I love healthy lunches because they make me grow. Dear children, in today's lesson we have got the interesting information, then we have played the game and we have done some tasks. Dear children, today's lesson is over. See you next time. Have a nice day. Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы таңдап алу тәсілімен шығарылатын комбинаторлық есептер. Бүгінгі сабақта таңдап алу тәсілімен комбинаторлық есептер шығаруды үйренесіңдер. Бірінші тапсырма. Тапсырманы орындаңдар. Жас суретшіде бояудың 4 түсі бар. Табиғат көрінісін бояу үшін 2 түс таңдап алу қажет. Оны қанша тәсілмен таңдауға болады? Көк түсті К әрпімен, қызыл түсті К әрпімен, жасыл түсті Ж әрпімен, ал сары түсті С әрпімен белгілеп аламыз. Енді рет бойынша таңдап аламыз.
көк түсті өзінен кейінгі үш түспен жұптастырамыз. Қызыл түсті өзінен кейінгі екі түспен жұптастырамыз. Ал жасыл түсті өзінен кейінгі бір түспен жұптастырамыз. Екінші түсті өзінің алдындағы көк түспен жұптастырмаймыз, себебі қайталанып кетеді. Жұптастырудың бірінші нұсқасы – көк қызыл. Екінші нұсқасы – көк жасыл. Үшінші нұсқасы – көк сары. Енді қызыл түсті аламыз – қызыл жасыл. Келесі нұсқа – қызыл сары. Қызыл түсті жұптастырып аяқтадық. Енді жасыл түсті жұптастырамыз – жасыл сары. Жауабын оқимыз. Бояудың екі түсін таңдаудың алты тәсілі бар екенін анықтадыңдар. Екінші тапсырма. Тапсырманы орындаңдар. Егер сандарды жазуда цифрлар қайталанбайтын болса, онда 6, 7, 8, 9 цифрларынан неше екі таңбалы сан құрастыруға болады. Сандарды өсу ретімен құрастырған тиімді. Алдымен 6 цифрынан бастаймыз. 67, 68 саны, 69 саны. Енді 7 цифрынан бастаймыз. 76, 78 және 79 сандары. 8 цифрынан бастап құрастырамыз. 86, 87 және 89 сандары. Келесі. 9 цифрынан бастап құрастырамыз. 96, 97, 98 сандары. Сонымен 12 екі таңбалы сан құрастыруға болады. Комбинаторлық есепті ары қарай талдайық. Егер сандарды жазуда цифрлар қайталанатын болса, 1, 2, 3, 4 цифрларынан неше екі таңбалы сан құрастыруға болады. Сандарды өсу ретімен құрастырудан бастаймыз. 1 цифрынан бастаймыз. 11 себебі қайталануға болады. Сондықтан 11 цифрын аламыз. 12, 13 және 14 сандары. 2 цифрынан бастап құрастырамыз. 21, 22, 23, 24 сандары. 3 цифрынан бастап құрастырып көрейік. 31, 32, 33, 34 сандары. Енді бізде 4 цифры қалды. 41, 42, 43, 44 сандары. Соны менен санап көрейік. 16 екі таңбалы сан құрастыруға болатынын анықтадыңдар. Есте сақтаңдар. Таңдап алудың дұрыс жолы сандарды өсу ретімен жазу. Мұндай таңдап алуда бірде бір нұсқа қалып кетпейді. Және нұсқалардың қайталануына жол берілмейді. Үшінші тапсырма. Арман суреттері бар фишканы үш рет лақтырды. Арманда күн мен кемпір қоссақ суреттерінің түсу ретінің неше нұсқасы болуы мүмкін. Арманда фишканы үш рет лақтырғанда, бірден үш рет күн, күн, күн суреттері түсуі мүмкін. Екінші рет лақтырғанда күн, күн, кемпір қоссақ түсуі мүмкін. Келесі жолы үш рет лақтырғанда күн, кемпір қоссақ күннің суреті түсуі мүмкін. Төртінші нұсқа күн, кемпір қоссақ сурет түсуі мүмкін. Бесінші нұсқа фишканы үш рет лақтырғанда, үш ретте кемпір қоссақтың суреті түсуі мүмкін. Алтыншы нұсқа кемпір қоссақ күн, күн түсуі мүмкін. Жетінші нұсқа кемпір қоссақ күн, кемпір қоссақ түсуі мүмкін. Сегізінші нұсқа кемпір қоссақ және күннің суреті түсуі мүмкін. Сегізінші тапсырманы талдайық. Кітапханада ерекше жануарлар туралы кітаптарды 4 бала таңдады. Олар 5, 8, 13 және 15 жаста.
Балалардың аты Айна, Бауыржан, Шолпан және Күләш. Олардың біреуі балабақшаға барады. Айна Бауыржаннан үлкен, ал Айна мен Шолпанның жасының қосындысы үшке бөлінеді. Сонда әр баланың жасы нешеде? Бұл есепті кестенің көмегімен шығарайық. Кестені жазамыз. Көлденеңнен балалардың жасын жазамыз. 5 жаста, 8-де, 13-де және 15 жаста. Тігінен балалардың есімдерін жазамыз. Айна, Бауыржан, Шолпан және Күләш. Есепті былай пайымдауға болады. Айна мен Шолпанның жасының қосындысы 3-ке бөлінетіндігі белгілі. 5 пен 13-тің қосындысы 18, 3-ке бөлінеді. 8 пен 13-тің қосындысы 21, 3-ке бөлінеді. Айна мен Шолпанның жасы 5-те, 8-де, 13-те болуы мүмкін. Айна Бауыржаннан үлкен болғандықтан Айнаның жасы 13 жаста. Ал Бауыржан одан кіші болғандықтан Бауыржанның жасы 8 жаста. Айна мен Шолпанның жасының қосындысы 3-ке бөлінетін болғандықтан Айна 13 жаста болса, ал Шолпан 5 жаста. Демек, Күләш неше жаста? Күләш 15 жаста болғаны. 9-шы тапсырма. Тапсырманы орындаңдар. Әлия сөреге көк, сары, қызыл түсті 3 шарды қоюы керек. Ол мұны неше тәсілмен орындай алады. Көк түсті шарды К әрпімен, сары түсті шарды С әрпімен, қызыл түсті шарды қы әртімен белгілеп аламыз. Бірінші нұсқа көк түсті аламыз. Көк түсті шарды сары қызыл реттілікпен қоямыз, яғни көк сары қызыл. Екінші нұсқа көк қызыл сары. Енді сары түсті аламыз. Сары көк қызыл. Келесі нұсқа сары, қызыл, көк. Енді қызыл түсті таңдаймыз. Қызыл, көк, сары. Келесі нұсқа қызыл, сары, көк. Сонымен шарларды сөреге қоюдың 6 тәсілі бар екенін анықтадыңдар. Сабағымызды қорытындылайық. Комбинаторлық есептерді таңдап алу тәсілімен шығаруды үйрендіңдер. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар. Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Қазақстан көлдері. Бүгінгі сабақта өлеңнен көркемдегіш құралдарды анықтайсыңдар, сөйлеу барысында суреттер қолданасыңдар. Балалар, бүгінгі сабақта көлдер туралы әңгімелейміз. Біздің елімізде көптеген көлдер бар. Ендеше сол көлдердің біразымен танысайық. Көл айналасы тұйықталған су тоспасы. Ендеше балалар, еліміздегі көлдермен таныстырайын. Балқаш көлі, Ала көл, Бурабай көлі, Зайсан көлі. Ал енді бүгін сабақта осы көлдердің ішінде Балқаш көлімен танысамыз. Балқаш ерекше көл. Жіңішке бұғаз оны екі бөлікке бөліп жатыр. Батыс бөлігінің суы тұщы, ал шығыс жақ бөлігі ашы. Көлде балықтың 20 түрі, ал құстардың 120 түрі бар. Ендеше балалар, осы Балқаш көлі туралы бейне материалды бірге көрейік. Қазақстанның шығысында орналасқан Балқаш көлі 600 шақырымға созылып жатқан аса ірі су тоғаны. Балқаш жер бетіндегі су құрамы әртүрлі жалғыз көл. Оның батыс бөлігіндегі суы тұщы,
ал шығыс бөлігіндегі суы тұзды. Тар бұғаз бен Сар-Есік түбегінің арқасында көл суы ешқашан араласып кетпейді. Ол Орталық Азияда көлемі бойынша Арал теңізінен кейін екінші орынды иеленеді. Жартылай тұщы сулы, ағынсыз су тоғанының құрғақ климатты және жауын шашыны аз дала ортасында пайда болуының географиялық парадоксын ғалымдар әлі күнге дейін түсіндіре алмай келеді. Балқаш сөзі қазақ, алтай және татар тілдерінде төмпешіктер көп балшықты жер дегенді білдіретін балқаш сөзінен шыққан секілді. Балқаш ақпайды. Бұл көлдегі су деңгейі жылдың әр маусымында таудағы қар көлеміне, судың булану қарқынына қарай өзгеріп отырады. Қараша айында балқаш қатып қалады да, мұз сәуір айына дейін жатады. Осыдан мыңдаған жылдар бұрын қазіргі бір көлдің орнында жеке-жеке екі көл болған деген әңгіме айтылады. Қазірде сол мойнақ пен көлді кешіп өтуге болады. Көл түбінен табылған көне қала атақты Сарыарқаға апаратын ұлы Жібек жолының орталығы болған. Балқаш айналасындағы жерлер шөл далалар мен тасты, балшықты далалар. Осыған қарамастан, кейбір өсімдіктер қиын жағдайда өмір сүруге бейімделіп алған. Тамыры жоқ, тура судың ішінен өсіп тұрған сирек кездесетін өсімдіктердің 60-қа жуық түрі көлге сән беріп тұр. Балқаш көлі республикамыздың негізгі көрікті орындарының бірі және қазақ халқының игілігі болып табылады. Балалар, қазір мен сендерге Балқаш көлі туралы өлеңді оқып берейін. Балқаш көлге барайық. Балалар ау, балалар, қатар басып барабар. Балығы тайдай тулаған, бақасы қойдай шулаған, Балқаш көлге барайық. Балығын ұстап алайық, суына салқын түсейік, көбідей көп-көп сейік. Күн шуаққа жатайық, көп қызыққа батайық, ән салып өлең айтайық, ауылға сөйтіп қайтайық. Ал енді балалар, бұл өлеңнің авторы Өтебай Тұрманжанов, ақын. Бұрынғы оңтүстік Қазақстан облысы Бөген ауданы Жалғызағаш ауылында дүниеге келген. Ақынның 50-ге жуық кітабы жарық көрді. Өтебай Тұрманжановтың шығармалары негізінен балаларға арналған. Балалар, өлеңде күбі деген сөз кездеседі. Күбі ағаштан жасалған, қымыз, іркіт пісетін ыдыс екен. Ал енді өлеңмен жұмыс. Балалар, өлеңде қандай теңеу кездеседі? Иә, балалар, қатар басып барабар, балығы тайдай тулаған, бақасы қойдай шулаған, Балқаш көлге барайық деген шумақта тайдай, қойдай деген сөздер теңеу сөздер екен. Ал енді балалар, қазір мен сендерге көл деген өлеңді оқып беремін. Жатыр әсем көл тұнып, көзіндей жас ботаның, құшақтаймын толқынын, қуанышқа батамын. Жағадағы тал құрақ, өзін содан көреді, қозылардай жамырап, құстар ұшып келеді. Күлімсіреп күн күндіз, көк аспанды шолады, кешке қарай көп жұлдыз, кеудесіне қонады. Әлдилейді майда жел, таң нұрланып атады, тербетіліп айнагөл, жерде аунап жатады. Ал енді балалар, осы тыңдаған өлеңге байланысты тапсырма орындап көрейік. Ақын сипаттау үшін қандай көркемдегіш құралдарды қолданған? Иә, балалар, өздерін көріп отырғандай, бұл жерде теңеу, эпитет сөздер қолданған екен. Яғни, көзіндей жас ботаның, қозылардай жамырап деген сөздерде теңеу сөздер кездесіп тұр. Ал майда жел, айна көл деген сөздерде эпитет кездеседі екен. Балалар, табиғатта көл суының өте көп пайдасы бар. Көл суының жағасына демалыс орны, шипажайлар салынады. Және көл суы жан-жануарлар мекені екен. Сонымен қатар, көл суы мал шаруашылығы үшін, егін шаруашылығы, балық шаруашылығы үшін пайдаланылады. Ал енді балалар, қазір мына сұрақтар бойынша ойланып көрейік. Қазір өзен көлдер неден ластанады? Экологиялық мәселелер шешілмесе
не болуы мүмкін? Осы сұрақтарға суреттерге қарай отырып, жауап іздеп көріңдер. Я, балалар, өзен көлдер, өндіріс орындары, зауыт фабрикалардан шыққан зиянды қалдықтардың суға төгілуінен ластанады. Ластанған су бүкіл тіршілікке зиянын тигізеді. Балықтар, жағалаудағы өсімдіктер мен жан-жануарлар зардап шегеді. Ендеше, балалар, қазір судың ластануы деген мәтінді бірге тыңдайық. Судың ластануы. Мұхит, теңіз, көл, жерасты сулары бәрі де ластанады. Ластаушы заттарға минералдықтың айтқыштар, улы химикаттар, тұрмыстық қалдықтар және мұнай өнімдер жатады. Белгілі мәліметтер бойынша қазір мұхит суына жыл сайын 30 миллионнан 50 миллион тоннаға дейін мұнай төгіледі екен. Бүкіл әлемдік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша дамыған елдердің 20% әртүрлі аллергиялық аурумен ауырады екен. Ауадағы шаң концентрациясының жоғары болуы да өкпе ауруларына себеп болады. Ал аталған экологиялық мәселелер шешілмесе не болуы мүмкін? Балалар, сендер қалай ойлайсыңдар? Я, балалар, сендер судың ластануы деген мәтінді тыңдадыңдар. Экология дегеніміз не? Экология грекше экос үй, баспана, логос ілім, яғни жеке организмнің өзара қарым-қатынасын қоршаған тіршілік ортасымен, мекенімен байланыстырып зерттейтін ғылым. Эколог қоршаған ортаны қорғайтын маман екен. Бүгінгі сабақта, балалар, біз Қазақстан көлдерімен таныстық. Соның ішінде Балқаш көлі туралы мәлімет алдық. Ендеше, балалар, бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Бүгін сендер өлеңнен көркемдегіш құралдарды анықтадыңдар, сөйлеу барысында суреттер қолдандыңдар. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңдар, балалар. Добрый день, дорогие ребята! Добро пожаловать на урок русского языка. Тема урока – опасные явления природы. Сегодня на уроке вы узнаете об опасных природных явлениях, будете определять основные моменты прочитанного текста, научитесь составлять краткий текст, составите словосочетание по модели «слово-признак» плюс «слово-предмет». Ребята! Расшифруйте анаграммы, они у вас на экране. Воспользуйтесь рисунками. Итак, какие слова были скрыты? Ураган, наводнение, иней, сосульки, землетрясение, листопад. Ребята, ответьте на вопросы. Эти природные явления можно разделить на две группы. На какие две группы мы их разделим? Опасные и неопасные. Правильно. А скажите, пожалуйста, какие опасные явления были у нас в анаграммах? Ураган, наводнение, землетрясение. Ребята, а вы можете дополнить этот список? Можно добавить сюда гололедицу, мороз, туман, грозу, ливень. Молодцы, ребята. Ребята, а сейчас необходимо нам прослушать текст. В Казахстане иногда происходят опасные природные явления. Это землетрясения, наводнения, песчаные бури, ураганы и горные обвалы. Их называют стихийными бедствиями.
Эти опасные природные явления могут угрожать здоровью и жизни людей и принести вред окружающей среде. Давайте попробуем ответить на следующие вопросы. О каких опасных природных явлениях говорится в тексте? Назовите их. Землетрясения, наводнения, песчаные бури, ураганы и горные обвалы. Как часто они происходят? К счастью, стихийные бедствия случаются нечасто. Их еще называют экстремальными. Ответьте на следующий вопрос. Что несут людям эти природные явления? Многие явления природы всегда угрожают здоровью и жизни людей и наносят вред природе. Ребята, давайте обратимся к словарю. Землетрясение – это жерсілкінсі, песчаная буря – кумды, даул, ураган – даул, наводнение – су тасқыны, горные обвалы – тау күшкіндері. Ребята, в этом задании нужно вставить слова. В первом задании вставьте имена прилагательные, а во втором задании – имена существительные. Итак, какие словосочетания у нас получились? Мы использовали следующие прилагательные. Природное явление, сильное землетрясение, осенний дождь, серебристый иней и снежная буря. Молодцы, ребята! Какие получились у нас во втором столбике словосочетания? Разрушительный ураган, весеннее наводнение, страшный буран, лесной пожар, яркая молния. Молодцы, ребята! Ребята, перед вами опасные явления природы. Найдите соответствие. Итак, давайте проверим, что такое наводнение. Наводнение – это значительное затопление местности в результате подъема уровня воды в реке, озере, водохранилище или море. Ураган. Ураган – это очень сильный ветер, скорость которого больше, чем у мчащегося автомобиля. Буря. Длительный, очень сильный ветер, который сопровождается сильным волнением на море и разрушениями на суше. И последнее слово – метель. Метель – это перенос ветром снега, поднятого с поверхности земли, сопровождается снегопадом. Итак, ребята, перед вами ситуационные задачи. Как мы поведем себя при разных ситуациях? Ситуация первая. Сильная пурга застала вас на улице при возвращении домой из школы. Как необходимо поступить в данной ситуации? Подумайте. Итак, ответ следующий. Если сильная пурга застала вас в дороге, зайдите в первый попавшийся дом и попросите остаться в нем до окончания метели. Запомните этот выход из положения. Ситуация вторая. Как вы поступите, если услышали сигнал о наводнении?
Для этого надо быстро сложить в сумку необходимые вещи, продукты питания и документы. А если вода резко поднимается, то надо быстрее занять безопасное место. Это верхние этажи, крыши, деревья, и ждать спасателей. Вот таким образом мы сможем спастись. Ребята, сегодня мы поговорили о разных опасных явлениях природы. Давайте попробуем составить сингвейн со словом «ураган». Правила составления вы помните. Первое, что мы пишем, это имя существительное, затем два имени прилагательных, три глагола. Дальше мы составляем предложение из четырех слов, показывающие отношение к теме. И последнее слово, связанное с первым словом, которое отражает сущность темы. Итак, посмотрите, какой получился у нас сингвейн. Первое – ураган. Второе – два прилагательных – разрушительный, сильный. Третье – три глагола – поднимает, разрушает, срывает. Четвертое предложение – ураган – жестокое испытание для людей. И пятое – бедствие. Ребята, пришло время подвести итоги. Сегодня на уроке вы определяли ключевые моменты в прослушанном тексте, писали краткий текст, составляли словосочетания, а также вы узнали, какие опасности могут подстерегать вас на улице, дома, на отдыхе. Где бы вы ни находились, соблюдайте правила безопасности. Поэтому будьте осторожны и предусмотрительны. На этом я с вами прощаюсь. Всего доброго! Аулада ойнағанды жақсы көресің бе? Дұрыс, өйткені тазауа сенің денсаулығына пайдалы. Ал сен коронавирус жайында білесің бе? Ол өте кішкентай вирус. Оны көзбен көру мүмкін емес. Ол дертке шалдыққан адамдар түшкіргенде, жөтелгенде, және адамдарға жақындағанда немесе кез келген нәрсені қолмен ұстағанда таралады. Ауырған адамның дене қызуы көтеріліп жөтел басталады. Оған қоса демалу да қиын болады. Ол барлық жерде болу мүмкін, тіпті ойын алаңында да болу мүмкін. Достарымен серуен кезінде өзіңді аурудан қалай қорғауға болады? Бірнеше қарапайым, бірақ өте маңызды ережелер бар. Қашықтықты сақта. Достарыңызға тым жақын болмаңыз, оларды құшақтамаңыз, және қол алыспаңыз. Амандасу үшін жай ғана қол бұлғасаң болады. Қолыңмен бетіңді ұстама. Сенің қолыңда коронавирус болуы мүмкін. Ол көз, мұрын және ауыз арқылы ағзыңа енуі мүмкін. Үйге келген кезде қолыңды сабынмен мұқият жууды ұмытпа. Қолды 40 секунд бойы жуу керек. Осы ережелерді есте сақта. Достарымен бөліс және аман бол. Бесінші сынып оқушылары, Балапан арнасы арқылы дүйсенбі жұма аралығында кестеде көрсетілген уақытқа сәйкес теле сабақ оқиды. Балалар күнделікті сабақ кестесіне сай қазақ тілі, қазақ әдебиеті, математика, Қазақстан тарихы, жаратылыстану, дүниежүзі тарихы, ағылшын тілі, информатика және орыс тілі мен әдебиеті пәндері бойынша білім алады. Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы ондық бөлшекті натурал санға бөлу. Бүгінгі сабақта сіз ондық бөлшекті натурал санға бөлуді үйренесіз. Алдымен балар өткен сабақты еске түсіріп, мынандай қызықты тапсырма орындайық.
бізге бір фигура берілген, яғни үлкен шаршы. Осы шаршымыз ұзындығы бойынша 10 бөлікке, және ені бойынша 10 бөлікке бөлінген. Демек, мұна шаршымыз 100 бөлікке бөлінген, яғни кішкентай 100 торкөздер бар. Жақсы, олай болса бізге осы шаршының қанша бөлігі боялғанын табу керек. Ол үшін балар қарайық. Мына жерде 100 торкөз бар деп айттық. Алайда бізге боялғаннан қарағанда бос тұрғаны азырақ. Оларды санаған оңайырақ болады. Мына бір қатар бізге 10 торкөз береді. Олай болса 10 және 11, 12, 13, 14, 15. Демек, 100 торкөздің 15-і бос тұр. 100-ден 15 алсақ 85 болады. Олай болса 100-ден 85 бөлігі боялған. Жазып қояйық. Жай бөлшекпен бізде 100-ден 85 болады. Алайда балалар, егер жай бөлшекпен қалдыратын болсақ, ол қысқаратын болса, қысқарту керек. Мысалы, 85 және 100 деген сандар 5-ке қысқарады. Себебі, екеуі де 5-ке немесе 0-ге аяқталып тұр. Ал біз білеміз ереже бойынша, егер сан 0-ге немесе 5-ке аяқталса, ол сан 5-ке бөлінеді. Жақсы, 5-ке бөлетін болсақ, жауабын жазайық. Бізде 20-дан 17 шығады. Демек, балалар, 100-ден 85 пен 20-дан 17 өзара тең бөлшектер екен. Жақсы, енді ә бойынша біз ондық бөлшекпен жазуымыз керек. Ол үшін қайтадан 100-ден 85-ке назар аударамыз. Оның алдында жасырын 0 бүтін бар екенін білеміз. Олай болса, жазайық. Ондық бөлшекпен 0 бүтін 100-ден 85 болады. Өте жақсы. Келесі тапсырма. Балалар, экранда бір сызғыш бар деп елестетейік. Бірінші нүктеміз 1.5 және соңғы нүктеміз 6.5. Бұл жерде балалар, біз алдымен 1.5-тен 6.5-ке дейін қанша сан бар екенін білуіміз керек. Ол үшін соңғы нүктеден бастапқы нүктені азайтамыз. Азайтайық балалар. Сонда 6.5-тен 1.5 алсақ, неше болады? Жауабы 5 болады. Жақсы. Сонда балалар, 1.5-тен 6.5-ке дейін 5 бүтін бар екен. Енді бұл жерде балалар, көз алдымызға елестетейік. Мысалы, 6.5 деп тұрғанымыз, ол бізде, мысалы, 6,5 литр сүт болсын. Оның біз 1,5 литрін ішіп қойсақ, 5 литр сүт қалды деген сияқты өмірден де мысалмен келтіруге болады. Жақсы, олай болса біз айттық, екі нүктеміздің арасы 5 бүтін, ал осы 5 бүтініміз қанша кішкентай бөліктерге бөлінген, соны санайық балалар. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, яғни 5 бүтінді 10 бөлікке бөлеміз. Демек балалар, әр мына кішкентай қадамымыз 10-нан 5-ті береді екен. Ал біз 10-дық бөлшек тақырыбын өтіп жатқандықтан жай бөлшекті 10-дық бөлшекке айналдырайық, сонда 0.5. Демек балалар, мына 1.5-тен бастайтын болсақ, әр келесі қадамды, яғни келесі нүктені табу үшін біз 0.5-тен қосып отырады екенбіз. Қосуды бастайық. Мінекей, 0.5-ті қосақ қанша болады? 2 болады. Бұл балалар былай сияқты. Мысалы, 1,5 литр суға мен тағы да 0.5 литр су құйсам, 2 литр болады. Сол сияқты келесі қадамдарға 0.5-ті қосып жаза берейік. 2,5, 3, 3,5, 4, 4,5, 5, 5,5, 6 және 6,5. Сонда балалар, бізде әр қадамымызға 0.5-ті қосып, 6.5-ке дейін дәлме-дәл сандарды қойып шықтық. Келесі тапсырма, бөліндіні 10-дық бөлшек түрінде жазыңыз. Мысалымыз жазайық. 49 бен 14-тің бөліндісі, біз білеміз, кез келген бөліндіні жай бөлшек түрінде жазуға болады. Жазып қояйық. 14-тен 49. 49 алымына барды, 14 бөліміне жазылды. Жақсы, енді бұл жерде қысқартуға болады. Алымында бөлімінде 7-ге бөлге болады, олай болса қысқартайық. Сонда жауабы 2-ден 7 болады. Жақсы балар, 2-ден 7 деп тұрғанымыз жай бұрыс бөлшек. Енді бұны әрі қарай жалғастырудың екі жолы бар. Мен сізге екі жолын көрсетемін, ал сіз өзіңізге ең оңай жолын таңдаңыз. Бастайық. Бірінші жолы, 2-ден 7-ні аралас санға айналдырамыз, 3 бүтін 2-ден 1 болады. Бүтін бөлігі дайын, 3 бүтін, ал бөлшек бөлігі 2-ден 1-ге тең. Біз білеміз,
кез келген жай бөлшектің бөлімінде 10, 100 немесе 1000 деген сияқты сандар болса, ол жай бөлшекті ондық бөлшекке айналдыруға болады. Олай болса, 2-ні неше көбейтсек 10 шығу мүмкін. Ол әрине 5. Сондықтан алымында бөлімінде 5-ке көбейтеміз, сонда жауабы 3.5 шығады. Ал бұл жағдайда ондық бөлшекке айналдыру тіпті оңай. Жазып қояйық. 3.5. Жақсы болар, демек 49 бен 14-тің бөлінісі бізге 3.5-ті береді екен. Ондық бөлшекпен көрсеттік. Ал енді екінші жолын қарастырайық балар. Екінші жолында біз 2-ден 7-ні 1-ден ондық бөлшекке айналдыруға тырысамыз. Ол үшін жағы мысалдағыдай бөлімдегі 2-ні 1-ден 10-ға келтірейік. Ол үшін алымында бөлімінде 5-ке көбейтеміз, сол кезде жауабы 10-нан 35 шығады. Енді 10-нан 35 деген ол да бұрыс бөлшек. Осы жерде 1-ден қалайша оңай түрде ондық бөлшекке айналдыруға болады. Ең оңай әдісін көрсетем. Қараңыздар, алымындағы 35-тің өзін жазып қоямыз. Және бөліміне назар аударамыз болар. Бөлімінде 10 деген сан тұр, ал 10 деген санның 1 нөл бар, көрсетіп қояйық. Демек, 35-тің де соңынан 1 орын жылжимыз да, өтірді орналастырамыз балар. Жазып қояйық, сонда 3.5. Енді екі жолдың қайсысы сізге оңай әрі жылдам көрінсе, сол әдісті қолданыңыз. Келесі тапсырма, бұнда да балар бөліндіні ондық бөлшек түрінде көрсетуіміз керек. Жазайық. 90 мен 125-тің бөлімдісі берілген, әрине оны бірінші жай бөлшекке айналдырып аламыз. Жазайық. 125-тен 90 шықты. Енді бұл жерде қараңыздар болар. 90 деген сан 0-ге аяқталып тұр. 125 5-ке аяқталып тұр. Біз білеміз, егер сан 0-ге немесе 5-ке аяқталса, ол сан 5-ке бөлінеді. Олай болса, алымында бөлімінде 5-ке қысқартайық. Сонда жауабы 25-тен 18 болады. Әрі қарай қысқармайды. Олай болса, 25-тен 18-бен әрі қарай жұмыс істейік. Бұл жерде балалар бізде дұрыс жай бөлшек болғандықтан бір жолын ғана қарастырамыз. Сонда балалар қараңыздар. Ондық бөлшекке айналдыру үшін бөлімінде айттық, 10, 100 немесе 1000 деген сияқты сандар болу керек. Ал 25-ті ең жақын тұрған 100-ге қалайша келтіреміз? Ол үшін 100-ді 25-ке бөлсек 4 қой. Сондықтан 25-ті 4-ке көбейту арқылы бөлімін 100-ге келтіруге болады. Олай болса, алымында бөлімінде 4-ке көбейтейік, сонда жауабы 100-ден 78 шығады. Олай болса, балалар, біз жай бөлшектің алдында жасырын 0 бүтін бар екен білеміз. Олай болса, ондық бөлшекпен жазатын болсақ, қараңыздар, алымындағы 72-нің өзін жазып қоямыз, және бөлімінде 100 деген сан бар, 100-дің неше нөлі бар? 2 нөлі бар екен көрсетейік. Сонда 72-нің де оң жағынан 2 орын жылжимыз да, өтірді орналастырамыз. Және бос тұрған жерге 0 жазамыз болар. Сонда жауабы 0.172. Ал енді балар келесі ондық бөлшекті жай бөлшекке айналдырып, натурал санға бөлу деген әдісті қарастырайық. 27.2 мен 16-ның бөлінісі. Енді ереже бойынша біз алдымен ондық бөлшекті жай бөлшекке айналдырып аламыз. 27.2 дегеніміз аралас санмен 27.2 болады. Олай болса, бөлімізді арға жалғастырайық. Сонда аралас санды жай бөлшекке айналдырып алған ыңғайлы болады. Сонда 27.2 дегеніміз 10-нан 272 болады. Еске түсірейік, аралас санды бұрыс бөлшекке айналдырған кезде бөліміндегі 10 сол күйі сақталады, ал алымына қандай сан жазылады? 27 көбейту 10, 270, 270 қосу 2, 272. Жақсы, әрі қарай ереже бойынша бөлу көбейтуге айналады, және 16-ға кері сан 16-дан 1 болады. Себебі 16-ның астында, яғни бөлімінде жасырын 1 бар. Олай болса көбейтуді орындайық. Алымы мен алымы, бөлімі мен бөлімі көбейтіледі. Қысқаратындар болса қысқартайық балар. 272 мен 16-ны қысқартамыз. Сонда балалар, 16-ны өзіне бөлсем 1 болады, 272-ні 16-ға бөлсем 17 болады. Басқа қысқаратын сандар жоқ, сондықтан көбейтіп жазайық. Жауабы 10-нан 17 немесе оны ондық бөлшекке келтіретін болсақ 1.7. Өте жақсы. Жазып қояйық балар.
27.2 мен 16-ның бөлінісі бізге 1.7-ні береді екен. Келесі тапсырма 4.236 мен 353-тің бөлінісі. Бұл жерде балалар біз бағандап бөлуді қарастырайық. Естеріңізде болса, бағандап бөлген кезде біз алдымен бүтін бөлігімен жұмыс жасаймыз деп айттық. Ал бүтін бөлігі бізде 4-ке тең. Енді ойлайықшы балалар, әрине 4 353-ке бөлінбейді, ол тым кішкентай. Сондықтан 0 бүтіннен береміз. Иә? Енді 42 мен жұмыс істейміз. 42-нің өзі де кішкентай. Сондықтан тағы да 0-ден береміз. Енді 423 мен жұмыс істейміз. Әрине 423 бізге 353-ке бөлу үшін жеткілікті. Иә? 423-тың ішінде 353 бір рет қана кездеседі. Сондықтан 1-ден береміз. Иә? Сонда 1-ді 353-ке көбейтетін болсақ, 353-тің өзі шығады. Жазып қоямыз. Енді азайтамыз балалар. Сонда 3-тен 3 алсақ 0 қалады. 2-ден 5 азайтылмайды ғой. Мына 4-тен біреуін қарызға сұрап аламыз да, 12-ден 5 аламыз 7. Ал 4-тің біреуін алып кеттік қой қарызға. Ол жерде 3 қалды. 3-тен 3 алсақ 0 шығады. Өте жақсы. Енді 70-353-ке бөлу үшін тағы да жеткіліксіз. Сондықтан қасына мына 6-ны көмекке түсіреміз балалар. Жақсы. Олай болса, 706-ның ішінде 353 2 рет кездеседі. Иә? Сондықтан 2-ден береміз. Енді көбейтейік. 2 жерде 3-ім 6-ны береді. 2 жерде 5-ім 10. 0 түседі. 1 ойда. 2 жерде 3-ім 6. Ойдағы 1-мен 7. Дәлме-дәл 706 шықты. Иә? Олай болса, бір-бірінен азайтайық. Сонда әрине 0 қалады. Есеп аяқталды. Сонда балалар жауабы 0.012 болады екен. Осымен балалар, бүгінгі сабақта біз ондық бөлшекті натурал санға бөлудің бірнеше әдістерін үйрендік. Келесі сабақта кездескенше, сау болыңыздар. Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Бердібек Соқпақбаевтың «Менің атым Қожа» повесі. Бүгінгі сабақта. Әдеби шығарманың жанрына қарай, фабуласы мен сюжеттік дамуын сипаттап үйренесіз. Оқушылар, алдыңғы сабағымызда айтқанымыздай, фабула әдеби шығармада суреттелген оқиға желісін рет-ретімен жүйелеу мазмұндау болса, сюжет оқиға желісінің дамып өрбуін көрсетеді. Енді тапсырмаға кезек берсек. Тірек сөздер мен оқиға желісін сәйкестендіріңіз. Сіздерге «Менің атым Қожа» повесі бойынша тірек сөздер көрсетілген. Футбол, өзен, мотоцикл. Екінші Сәбира Майқанова, класс жетекші. Және екі Қожа, Қара Қожа, Сары Қожа. Сәйкестендіруді дұрыс орындау үшін үзіндіні түсініп оқыңыздар. Біз бір класта екі қожа бармыз. Оқушылар екеумізді шатастырып алмас үшін өңімізге қарап мені қара қожа, оны сары қожа деп атайды. Екінші үзінді. Күні бойы футбол ойнап әбден қалжырадым. Шіркін ай, осы бойда барып күмп етіп өзенге қойып кетермеді. Жағал-жағал үш дөңгелекті көкшіл күні мотоцикл. Үшінші үзінді. Жаңа оқытушы бізді оқу жылының басталуымен құттықтады. Өзін таныстырды. Сәбира Майқанова. Мен сендерге қазақ тілінен сабақ беремін. Және класс жетекшілерің боламын, деді. Сіздерге сәттілік тілеймін. Оқушылар, тапсырманы орындап болсақ, өз жауаптарыңызды экрандағы нұсқамен сәйкестендіріп көріңіздер.
Бірінші тірек сөздер бойынша футбол, өзен, мотоцикл бойынша. Күні бойы футбол ойнап, әбден қалжырадым. Шіркінай осы бойда барып, күмп етіп өзенге қойып кетермеді. Жағал-жағал, үш дөңгілікті көкшіл көне мотоцикл. Екінші тірек сөз бойынша дұрыс жауабы Сәбира Майханова, класс жетекші. Жаңа оқытушы бізді оқу жылының басталуымен құттықтады. Өзін таныстырды. Сәбира Майханова, мен сендерге қазақ тілінен сабақ беремін. Және класс жетекшілерің боламын, деді. Үшінші тірек сөз бойынша екі қожа, қара қожа, сары қожа. Дұрыс жауабы, біз бір класта екі қожа бармыз. Оқушылар екеуімізді шатастырып алмас үшін өңімізге қарап, мені қара қожа, оны сары қожа деп атайды. Оқушылар осы тапсырманы орындауы арқылы қожаның барлық балалар сияқты ойын баласы болғанын және сыныбында екі қожа барын, сынып жетекшісі Сәбира Майханова болғанын білдік. Келесі тапсырмаға назар аударыңыздар. Оқиға желісін даму ретімен қойыңыз. Үзінділерге зер салыңыздар. Жанардың бет-бебет отырған сүйкімді жүзіне, иығына, төгіліп түскен көмірдей қап-қара әсем қолаң шашына алаң елең қарап, толқып отырып, бірінші ойынды қалай ұтқызып алғанымды байқамай қалдым. Шынын айтсам, бұл о баста қожа емес, қожа берген екен. Туу куәлігінің өзінде солай деп жазылған. Бірақ дүниеде не қилы ғажайып құбылыстар бола беретіні тәрізді, бертін келе қожа бергеннің құйрығы үзіліп түсіп қалыпты. Үшінші үзінді. Сығылысып, есіктен енді кіре берсем, бойым менің бойымдай ғана тықылдаған бейтаныс көк көз келіншек алдымды тосқауылдап жібермейді. Қайда кемелеп барасың, кезекке тұр, дейді. Осы арада тілі құрғыр өтірікті менің еркімнен тыс айтып салды. Мен оқулық емес, қанталамын, дедім. Үйткені магазиннің арты азық түлік сататын бөліміне қарай адамдар еркін өтіп жатыр. Оқушылар, тапсырманы орындап болсақ, өз жауаптарыңызды экрандағы нұсқамен салыстырып көріңіздер. Біз ұсынған үзінді бойынша оқиғаның желісі қожа берген есімінің қойылу тарихымен басталып, сынып жетекшісі Сәбира Майхановамен танысу сәтімен жалғасып, және сыныптасы Жанармен ойын ойнау сәтімен аяқталады. Сіздерді дұрыс жауап берді деген сенімдемін. Келесі тапсырма. Берілген үзінділер арқылы кейіпкерді анықтаңыз. Сюжетті өз сөзіңізбен сипаттап жазыңыз. Сіздерге менің атым қожа повесі бойынша үзінділер көрсетілген. Төбемнен жай түскендей болды. Не істерімді білмеген қалпымда орнымнан сүйретіліп түрегіле бердім. Маңдайымнан бұрқ етіп суық терім шығып кетті. Ох, шіркінай! Екінші үзінді. Есікті аша бергенімде тынысым мүлде бітіп, жүрегімнің соғуы тоқтап қалғандай болды. Сол кездегі келбетім көлденең көзге тірі әруақ тәрізді қыбырлаған бірдеңеге ұқсар, деймін. Үшінші үзінді. Біреуді біреуге атыстырып, от тастап жүретін қу, сабақ үстінде сыбырлап сыпсыңдағыш. Және төртінші үзінді. Мен сенің әкеңе қарыздыгер адаммын. Менің мойнымда оның тиін емес бақандай бір қарасы жүр. Оқушылар, тапсырманы орындап болсақ, өз жауаптарыңызды экрандағы нұсқамен сәйкестендіріп көріңіздер. Экранға назар аударыңыздар. Сюжетті өз сөзімізбен түсіндіріп жазсақ. Қожаның сабақ оқымай келіп сүйікті ұстазы Анфиса Михайловнаның орыс тілі пәнінен сабақ сұраған кездегі жағдайы. Екінші кейіпкерде қожа. Майханованың сөмкесіне баға салғаннан кейінгі жағдай. Ауылға мамасының келуі, қожаны қора үстіндегі шөпке жатып ойланып барып, анасының алдына барғандағы түрі. Үшінші кейіпкер жантас. Жантас туралы қожаның ойы. Және
төртінші кейіпкер Сайбек қарт. Сайбек қарттың қожаның әкесіне деген ризашылығы айтылған. Оқушылар, келесі тапсырма. Диалог үзінділері арқылы қожа бейнесін талдаңыз. Диалог үзінділеріне мұқият назар аударыңыздар. Сайбек қарт, бұл кім? Қожа, мен қой ата, мен қожамын. Мұнда не ғып отырсың? Ветсоветке келдім. Онда сенің не шаруаң бар? Мен жөнінде мәселе қаралып жатыр. Мәселе? Қандай мәселе? Сені мұғалім етеміз дейме? Директор етеміз дейді. Онда тіпті жақсы. Жалақың көп болады. Екінші диалог Ахметов пен Қожаның арасында. Қадыров, сені біз мұнда нешін шақырып отырмыз? Білесің бе? Білемін. Нешін шақырып отырмыз? Тәртіпсіздігім үшін шақырып отырсыздар. Сені мектеп өмірі тойдырды ма? Бұдан бұлай оқығың келмей ме? Жоқ, оқығым келеді. Оқушылар келесі үзінді анасы мен Қожаның арасында өрбейді. Ал, Қожатай, ақылың бар баласың, бәрін өзің түсінуің керек. Егер сен тағы бір шу шығаратын болсаң, онда маған өкпелеме. Әкеңнен қалған мал мүлікке ие бол. Мен бұл үйден кетемін. Жоқ, маматай, кетпеші, жаным мама, енді әрі тәртіпсіздік істесем, оңбай, көгермей кетейін. Мен үшін сенің адам болғаныңнан артық ешқандай бақыт жоқ. Оқушылар, тапсырманы орындап болсақ, өз жауаптарыңызды экрандағы нұсқамен салыстырыңыздар. Бірінші диалог бойынша қожаға мінездеме. Қожаның өжеттілігі мен қайсарлығы және Сайбек қарттың қожаны баласын бай жоғары деңгейде бағалауы. Екінші диалог бойынша қожаға мінездеме бере кетейік. Қанша тәртіпсіздікке жол берсе де, қожаның оқуға, білім алуға деген құштарлығының биік дәрежеде болуы. Үшінші диалог бойынша қожаға мінездеме берсек. Үлкенге деген кіші пейілділігі, сыйластығы, яғни анасына деген мейірімінің шексіздігі, анасы уайымдамасын деп уәде беруі. Оқушылар, сіздер де дұрыс жауап берді деген сенімдемін. Енді сабағымызды қорытындыласақ. Бүгінгі сабақта әдеби шығарманың жанрына қарай фабуласы мен сюжеттік дамуын сипаттап үйрендіңіз. Хакім Абай айтқандай, талап еңбек терең ой, қанағат рақым ойлап қой. Талаптанып, еңбектеніп, терең ойлап, білім шыңына бірге жетейік. Оқуда озат болайық. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме? Сабағымыздың тақырыбы бұрылыстар. Бүгінгі сабақта роботты көрсетілген градусқа бұруды үйренесіз. Қандай геометриялық фигураларды білесіздер? Геометриялық фигуралардың қасиеттерін робот қозғалысында қалай қолдануға болады? Біз бүгін осы сұрақтарға жауап береміз. Алдымен сызықтық алгоритм ұғымын қайталап өтейік. Робот қозғалған кезінде бұрылыс жасау бағдарламасын құруды үйренетін болдық. Қозғалыс кезінде бұрылыс жасау үшін гироскопиялық датчиктерді қолданамыз. Бұл жерде сызықтық алгоритм бір реттен ғана орындалатын командалардың тізбегі. Сызықтық алгоритм барысында командалар бірінен соң бірі қатаң белгіленген тәртіппен орындалады.
сақшы робот. Гироскопиялық датчикті роботқа қолданып, күнделікті өмірде адамның қызметін ауыстыратын жобаларды жасауға болады. Солардың бірі ретінде, мысалы, әскери сақшының іс-қимылын жасайтын сақшы робот жобасымен танысайық. Қарауылдық қызметті атқаратын сақшының міндеті өзіне тапсырылған орынды күзету. Ол өз күзет орнында алға жүреді, белгілі бір нүктеде оңға, солға қарайды, артына бұрылып, кері қайтады. Егер әскери сақшы қозғалыс алгоритмін жасасақ, онда ол мынадай іс-әрекеттерді орындайды. Тура алға 10 қадам жүреді, сол жағына 90 градусқа бұрылып қарайды, оң жағына 180 градусқа бұрылып қарайды, оң жағы мен артқа қарай 90 градусқа бұрылады. Келген жолмен кері қайтады. Сақшының орындайтын жұмысын сақшы робот қайталай алатын бағдарлама құрастыруымыз керек. Ол үшін сақшының қозғалыс алгоритмін робот бағдарламасына айналдырамыз. Сақшы роботтың қозғалыс алгоритмі LEGO Mindstorms E3 бағдарламасында былай орындалады. Алға 2 секунд қозғалады. Сол жағына 90 градус қабырлады. 1 секунд жан жағына қарайды. Оң жаққа 180 градус қабырлады. 1 секунд жан жағына қарайды. Оң жағына 90 градус қабырлады. Және артқа қарай 2 секунд қозғалады. Экранда көрсетілген блоктар дәл осы сақшы роботтың бағдарламалау кезіндегі блоктары. Аталған алгоритм бойынша біз осы блоктарды құрастырайық. Сонымен біз сақшы роботты бағдарламалайық. Сақшы роботтың алгоритмі бойынша ол алдымен алға жүру керек. Моторларды тәуелсіз басқару блогын қолданып, біз сақшы роботтың алға қозғалуын секунд бойынша жүзеге асырайық. 2 секунд деп береміз, яғни сақшы робот 2 секунд бойы алға қозғалады. Келесі дәл осы блокты қолданып, оның бұрылуын қамтамасыз етеміз. Ол бұрылуы қажет. Сондықтан моторлардың мәндерін біреуін оң, екінші теріс етіп өзгертеміз. Келесі күту блогы гироскопиялық датчик өзгерту бұрыш командасын таңдаймыз. Есептілік мәні ретінде 90 градусты таңдауға жет, өйткені ол 90 градусқа бұрылады. Одан кейін қайтадан моторларды тәуелсіз басқару блогынан тоқтату режимін таңдаймыз. Бұл уақытта робот жан жағына қарау керек, яғни бұл 1 секунд күту блогы арқылы жүзеге асырады. Уақыт белгілеген кезде робот сол уақыт бойы тоқтап кідіріс жасап тұрады. Келесі моторларды тәуелсіз басқару блогы қосамыз және моторлардың мәндерін өзгертеміз. Бұл алдыңғы жағдайға қарағанда мәндері керісінше, яғни робот кері бұрылады деген сөз. Бірінші жағдайда бізде моторларда солға бұрылған болса, соңғы жағдайда ол оңға бұрылуы керек. Күту блогы арқылы біз одан кейінгі жағдайда роботтың 180 градусқа бұрылуын қамтамасыз етеміз. Оң жаққа бұрылуы тиіс. Енді
робот одан кейін тоқтайды. Және тағы да күту блогының көмегімен оның 1 секунд бойы кідіріс жасауын қамтамасыз етейік. Қайтадан моторларды тәуелсіз басқару блогы, оны қосамыз және мәндерін беруіміз керек. Бұл жағдайда робот 90 градусқа оңға бұрылу керек. Яғни, оң жақтағы мотор артқа, сол жақтағы мотор алға жылжиды. Сәйкесінше, оң теріс мәндерге ие болады. Біз 90 градусқа бұрылуын гироскопиялық датчик режимінің көмегімен жүзеге асырамыз. Соңында ол артқа қарай, яғни кері қарай 2 секунд бойы қозғалыс жасауы тиіс. Енді берілген бағдарламаны қайтадан бір тексеріп өтейік. Бізде робот алға 2 секунд жылжиды, 90 градусқа сол жағына бұрылады, 1 секунд кідіріс жасап, 180 градусқа оңға бұрылады, одан кейін қайтадан кідіріс жасап, 90 градус оң жаққа бұрылса, соңында кері қарай қайтады. Енді бағдарламаны роботқа жүктейік. Сонымен бағдарлама нәтижесін тексерейік. Роботты іске қосайық. Роботты іске қостым. Сақшы робот алға 2 секунд бойы жылжып, солға 90 градусқа бұрылды. Және 180 градусқа оңға бұрылуда. Жан жағын қарайлап, қайтадан оңға 90 градусқа бұрылады. Одан кейін 2 секунд жылжып, өз орнына қайтып келеді. Енді балара роботтың қозғалыс алгоритмін қарастырайық. Балараның ұясы 6 бұрышты фигураға ұқсайды. 6 бұрыш ауданды тиімді пайдалану үшін ең ыңғайлы геометриялық пішін. Алты бұрышты ұяның дөңгелек тәрізді ұядан артықшылығы, індердің арасында ешқандай бос орын қалмайды. Ал дөңгелек тәрізді індердің арасында бос кеңістік қалатынын білеміз. Енді роботты балара ұясының пішінде етіп қозғалатындай бағдарлама жасайық. Сонымен біз балара роботын бағдарламалайық. Ол үшін біз 6 бұрышты траектория бойынша жүретін роботты бағдарламалаймыз. Бұл жағдайда бізге цикл қажет болады. Өйткені 6 бұрыштың әрбір траекториясын жүру үшін қажетті блок бұл бізде моторларды тәуелсіз басқару блогы. Келесі бұрылыс үшін жағдай жасаймыз, яғни қосу режимін орындап, моторды барынша жоғары қуаттылықта мән береміз, жүзге айналдырамыз. Сол жақ мотор жүзге, оң жақ мотор нөлге теңесті, яғни робот оңға қарай бұрылыс жасайды деген сөз. Келесі күту блогынан гироскопиялық датчик өзгерту бұрыш командасын орындау арқылы оның 60 градусқа бұрылуын қамтамасыз етеміз. Және бұл жағдайда цикл үздіксіз емес 6 рет қайталануы тиіс. Ол үшін есептілікті 6-ға теңестіреміз. Сонымен бағдарламаны тестілеп көрейік. Роботқа жүктелген бағдарламаны іске қосып, біз бағдарламаның нәтижесін қарайық. Роботты іске қосамын. Робот барынша қуаттылықпен оңға бұрылу арқылы 6 бұрышты траектория бойынша бұрылыс жасады. Енді балалар, мына бір қызықты ақпаратқа назар аударайық.
Массачусетс технологиялық институтының 4 инженері әлемде тұңғыш рет Бостон қаласынан автоматтандырылған жылдам ас дайындайтын ресторан ашқан. Бұл ресторанда робот аспаздар жұмыс жасайды. Олар тағамды дайындауға небәрі 3 минут қана уақыт жұмсайды екен. Сонымен балалар, біз бүгінгі сабақта роботты көрсетілген градусқа бұруды үйрендік. Сау болыңыздар! Сәлеметсіздер ме, оқушылар. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз энергия түрлері, температура және жылу энергиясы. Бүгін сабақта сіздер энергия түрлерін анықтайсыздар, температура мен жылу энергиясын ажыратасыздар. Балалар, нысандағы берілген суретке мұқият қарасақ. Яғни, энергия. Энергия бұл дененің жұмыс істеу қабілеті мен қуаты. Егер дене неғұрлым көбірек жұмыс деген істесе, онда ол дененің энергиясы мол екен. Ал энергияны алу үшін энергия көздері қажет. Ал энергия көздеріне яғни отын, ағаш, көмір, мұнай. Қазіргі соңғы кезде энергия көздерін алу, ол күн энергиясы, жел энергиясы және су арқылы энергия өндіріп алу көзделуде. Энергия джоулмен есептеледі. Себебі бұл энергияның есептеу джоулдың атына берілген. Себебі джоул ең алғаш рет жылу энергиясы екендігін дәлелдеді. 1000 джоул 1 килоджоул боп есептеледі. Балалар, енді энергияның түрлерімен таныссақ. Энергияның механикалық энергия, электр энергиясы, жылу энергиясы, химиялық энергия, жарық энергиясы және ядролық энергия деген түрлері бар. Олай болатын болса, балалар, энергия түрлері тақырыбында бейне материалға назар аударайық. Қыздырған кезде шардың ішкі энергиясы артады. Оттықты алып тастаған кезде шардың температурасы төмендесе, оның ішкі энергиясы да азаяды. Ол сыртқы ортаға беріледі. Сәйкесінше, ауаның ішкі энергиясын арттырады. Тіпті шарды вакуумге орналастырған кезде, оның температурасы төмендейді. Сонда осы кеңістікте энергияның сақталу заңының әсері жоқ па? Айта келе шардың ішкі энергиясы сәулелену энергиясына да айналуы мүмкін. Оған дәлел, кейбір денелердің ішкі энергиясы артса, олардан сәуле шығады. Бұған жер бетіне жеткен күн сәулесін жатқызуға болады. Тағы бір түрі қозғалтқышқа электр сымдар арқылы келетін электр энергиясымен оны қозғалтуға, сонымен қатар бензинді жағуға болады. Кез келген денені жағу арқылы химиялық энергия алуға болады. Сүңгуір қайықтың қозғалтқышы ядролық реактордан алынған энергияны қолданады. Бұны ядролық энергия деп атаймыз. Балалар, күнделікті өмірде бізге механикалық энергия бұрыннан таныс. Ал механикалық энергияны бұл әртүрлі заттар жасауда қолданылады. Мысалы, мына жерде желдермен жасауда, арба жасауда, садақтың оғын жасауда, және де түрлі, мысалы, сағатты жасауда, маятниктер жасауда қолданылады. Балалар, қазіргі кезде электр энергиясыз қазіргі өмірімізді елестету мүмкін емес. Біз электр энергиясыз ешқандай өмір сүре алмаймыз. Себебі қазір күннен күнге, яғни заман талаптары күннен күнге дамуда.
Ал электр энергиясын біз түрлі энергиялардан түрлендіру арқылы өндіреміз. Мысалы, мына жерде суретте байқасаңыздар, биоэнергетика арқылы электр энергиясын өндіру. Яғни жел энергиясы арқылы электр энергиясын өндіру. Яғни күн арқылы да электр энергиясын өндіруге болады. Яғни осы электр энергиясын өндіру барысында түрлі, әртүрлі электр энергиясын өндіретін станциялар құрылып ашылған. Балалар, енді электр энергиясын есептеу өлшем бірліктермен танысайын. Электр энергиясының өлшем бірлігі 1 киловатт сағат, яғни ол киловатт сағат деп көрсетіледі. Киловатт сағат 1 сағат көлемінде қуаттылығы 1 киловатт болатын құралдың тұтынатын энергиясының мөлшеріне тең. 1 киловатт сағатына 1000 ватт көбейтілген 3600 секунд тең болады 3.16 мегаджоул. 100 ваттқа тең электр лампасы күніне 8 сағат жанып тұратын болса, айына 0.11 киловатт көбейтілген 8 сағат, яғни күніне 30 күн деп есептесек, 24 киловатт сағатына жұмсайды. Балалар, жылу энергиясысыз, яғни жылусыз біз күніміз, яғни қыстың күні бізді елестету мүмкін емес. Қыстың күні біз үйімізді жылтамыз, мектебімізді жылтамыз, кез келген, яғни мекемелердің барлығы да жылусыз отыра алмайды. Яғни жылу энергиясын алу үшін біз көмірді, шымтезекті, газды, ағашты қолданамыз. Сонда жылу бұл энергияның формасы, ал температура макроскопиялық жүйенің термодинамикалық тепе-теңдік күйін сипаттайтын физикалық шама. Балалар, енді химиялық энергияға тоқталсақ. Химиялық энергия суретте көріп отырғандарыңыздай, яғни мұнайды өндіру арқылы, яғни мұнайдың қалған қалдықтары, әртүрлі газдар, сал газдың конденсаттары, олардың барлығы химиялық энергия арқылы өндіріледі. Жарық энергиясы. Балалар, жер бетіндегі барлық тіршілік, яғни күн энергиясының, күннің жарығының арқасында болып жатыр. Яғни бізге басты жарық беретін ол күн. Яғни күннен басқа да айдың жарығы, жұлдыздың жарығында қолданамыз. Және баламалы әзіргі жаңағы қолдан жарықтандыру. Мысалы, түнде түрлі лампалар көшеде жанып тұрады. Немесе үйімізде лампалар жану арқылы біз жарықты аламыз. Яғни жарық энергиясы арқылы біз күнделікті тіршілігімізді жасаймыз. Енді балалар, ядролық энергия. Ядролық энергия бұл атом ядросында кездесетін ядролық реакция және радиоактивті ыдырау кезінде пайда болатын энергия. Яғни ядро энергиясында атом энергиясын қолданылады. Балалар, бүгінгі өткен тақырыбымызға байланысты тапсырмалар орындайық. Төменде берілген сөздерді пайдаланып, сөйлемдерді толықтырыңыз. Неке бірнеше сөздер берілген, соны мына сөйлемдерге қойып толықтырыңыз. Жауабы: температура макроскопиялық жүйенің термодинамикалық тепе-теңдік күйін сипаттайтын физикалық шама. Жылу бұл энергияның формасы. Ядролық атом ядросында кездесетін ядролық реакция және радиоактивті ыдырау кезінде пайда болатын энергия. Жауаптарымызды тексерейік. Балалар, тапсырма тағы да. Энергия түрлерін суреттеріне сәйкестендіріңіз. Яғни химиялық энергия, электр энергиясы және жарық энергиясын суреттеріменен сәйкестендіріңіз.
Жауабы? Бірінші суретте химиялық энергияға, яғни газдың жануы жатады. Екінші электр энергиясына, неке электр тоғының күші жатады. Үшінші жарық энергиясына күннің сәулесі жатады. Балалар, келесі тапсырмамызды орындайық. Берілген сұрақтардың дұрыс жауабын таңдаңыз. Сіздерге дененің жұмыс істеу қабілеті мен қуаты қалай аталады деген сұрақ беріліп тұр. Және де химиялық энергияның негізгі көзіне не жатады? Жауаптарына қарап, ойланыңыздар. Және дұрыс жауабын шешуге тырысайық. Балалар, онда жұмысымызды жасап болсақ, жауабымызды тексерейік. Бірінші, дененің жұмыс істеу қабілеті мен қуаты қалай аталады? Яғни бұл энергия деп аталады. Химиялық энергияның негізгі көзіне не жатады? Бұның жауабы, яғни мұнай, кен орындары химиялық энергияның негізгі көзіне жатады. Балалар, бүгін біз энергия түрлерін анықтадық. Яғни энергия түрлеріне механикалық энергия, жылу энергиясы, су энергиясы, атом электр энергиясы, осылардың барлығы энергия түрлеріне жатады. Және де бүгін біз яғни температура мен жылу энергиясын ажыратуды үйрендік. Және де бұл температура ол физикалық шама болып есептеледі. Ал жылусыз біз жылу энергиясыз өмір сүруіміз мүмкін емес. Себебі қыстың күні, яғни жылу болмаса, біз үйімізді, яғни мектебімізді, ауруханаларды, яғни кез келген орындарды жылыта алмайды. Алмайды екенбіз. Олай болатын болса, балалар, бүгінгі сабағымызда біз осы температура мен жылу энергиясын ажыратуды үйренген екенбіз. Бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Сау болыңыздар!